Бақытың басыңда болсын. Ой, мен сондай адам. Әмин. Барлығыңа осы Құдайдан үмітім бар. Бәрің жассыңдар, осы күнге жеттіңдер. Бақытың басыңда болсын, қыдырың қасыңда болсын, қыдырың қияласын, бақытың ұяласын. Үйің нанға толсын, дәнге толсын, бөпеге толсын, басыңа Алла бақ берсін, қолыңа іс берсін, аузыңа ас берсін. Алла тағала көкірегіңе иман берсін, мейірім берсін. Келіннің аяғынан, қойшының таяғынан деген айналайын ұрғылы ел ұял терекпіз, жаным, бақытты бол. Бақыттың базарында, Алланың назарында шаңырақтарың биік болсын, терезелерің тең болсын, босағаларың берік болсын, халықтарыңа қалаулы болыңдар, елдеріңе елеулі болыңдар. Несібелі апаң сияқты жылдың басында біреуін, аяғында біреуін нұр Зәйнулламен Райханды балаға көміп таста. Қуанышпен ағам, туған ағам, ағам, солардың боғын шаршап шалғып жүре берсін. Бақыттың базарында бәрің Алланың назарында болып, Алланың панасында жүре беріңдер. Әмин. Ішіңіз толып қалыпты ғой, біраз ішіңіз пысып қалыпты ғой. Ал жерде жатпа. Рахмет. Той адамсыз ба? Ой, арқырап тұрғаныңыз көрініп тұр ғой. Ал, бәрекелді, арқырап жарқырап келген Несібелі апамызға бір қошемет ұрып қойыңыздар. Райхан жеңгемізге. Райхан жеңгем, Райхан жеңге, қайда кетіп қалдыңыз? Сыртқа кетіп қалдыңыз ғой, пакет көтеріп. Келіңіз, жеңге. Жаңа келгелі бері былай өтіңіз, былай өтіңіз, екеуміз келісе алмадық негізі. Халықтың алдында тұрып, мына миллион кімге бұйырады деген ойын білесіз ғой, иә? Бұл жерде біз табақ кімге бұйырады деген ойын ойнаймыз. 50 де 50. Я келінді аласыз, я табақты таңдайсыз. Қайсысын таңдайсыз? Келін таңдайсыз ба? Банканы алып кете берейін ба мен? Алып кетейін, точно ма? Ал, бәрекелді, точно ала берейін, иә. Көрдіңіздер, банканы мен алып отырмын. Бәріңіз қоясыздар ғой, иә? Ал, бәрекелді, қошемет ұрып қойыңыздар. Олай болса, мен осы тойға келгенім үшін жақсылап, осы той құтты болсын, қожалардың тойы құтты болсын деп, осы банкіні мен Зейнулла ағама подарок еткім келіп отыр. Кәне, келіңіз. Иә, ағам риза болып қалды ғой. Бауыр сияқты құшақтап жүр. Ей, жоқ, ал, ал деп қойған, ішінен ал, ал деп қойған, кейін санап береді. Ал, бәрекелді, тойларыңыз құтты болсын. Шыңына шынарам деп сұртақтаның, сыбызғыдай көңілден сыр таққаның. Сен де келін, еліңе әдепті бол, сол болсын кеуделерге жыр таққаның. Жақсы жерден қонақтар ат бүріпті, ақтарам деп өлең жырдың ұнтақтарын. Құрсағына құрт байлап, Алла тағалам. Қожалар Қытайдай, Қытайдай қаптай берсін ұрпақтарың. Қытайдай қаптай беріңіздер. Ал, бәрекелді, олай болса, жеңгелерге рұқсат, келінді неге кіргізіңіздер, сіздерге де рұқсат. Оқтауды алуымыз керек ана. Оқтауды алсын ба? Енесі. Ал, мына что микрофон, мына орамал, мына жерінде ақшасы бар, сен нетіп саған да жұғысты болсын. Ал, жеңге, енді оқтауды жақсылап тапсырыңыз. Бұдан кейін бұған оқтауға жоламаймын, ұстамаймын деп, оқтауды келініңізге тапсырыңыз. Кәне, екі қолдап, екі қолдап. Ды-ды-ды-дың деп қошемет ұрып қойыңыздар. Ай, бәрекелді, міне. Бетінен сүймеңіз, бет бет маңдайынан сүйіңіз. Ал, олай болса, жеңгелер, сізге рұқсат. Осындай жалпы ағайын туысқандарды ортаға, биге шақырамыз, кәне.